Бауырында оқ жетпестен бір шоққайын, жүреді сонда серек келіп дайым. Білеулі сол қайында тұрған қубас, қобыздай ысылтар жел соққан сайын. Қайынның қасына кеп жүрген сере, байлаулы құлагердің тұрған жере, сол жерде тәуіп қылып оқта текте, кетпейді осарадан сонан бері. Қашандан қаяу көңіл сері ақан. Лиас поэмасының қаһарманы ақан сері. Оның өмірінің трагедиялық беттері ақындық баяндауда кеңінен ашылады. Автор кейіпкеріне деген ілтипатын жасырмай, тұсында сері болсын, пері болсын, ұнайды өмірімен ақан маған деп ашайды. Осындай ас болып жатты арқада бір. Қазақтың ескі дәстүрі бойынша өлген адамның ұрпақтары, әсіресе бай, дәулетті тұқым арада жыл өткен сайын қайғыма толып, жан жарасы жазалғаннан кейін ауыз жақын елге шамасы келсе, 300-ге түген жар салып хабарлап ас беретін болған. Ұлы дүбірге жан жақтан жиналған адамдар үшін үйлер тігіліп, арнайы күтіледі. Кең далаға әйгілі болған осындай астың бірі, арқада ерей менді мекен еткен, керейдің малы көп, малайы мол, бірнеше әйел алған, үрімбідағы қауа өскен, жасы 94-ке келіп өлген Сағынайға берілген. Осы асқа құлагерге мініп, ақанда келіп. Құлагер, атаң тұлпар, анаң сұңқар. Лиас поэмада 20 жүйрік атқа жырмен сипаттама жасайды. Сол әйел, жүйрік ат, бақ, дәулет, өзімде ғана болсын дейтін батыраш, оған дейін құлагерді сұратып, алалмаған соң кел сақтап, оған қарсы көктұғынды баптайды. Асқа келген құлагерді көріп, қастанды қоймайды. Бұл арада құлагер мен көктұғынды мақтаған, даттаған сыбыздар болып жатты. Бас бәйге батыраштыққа ол жүлдені шаппай алады дегенді естіген ақан сері, қатты ашуланып, осы жолға көк шалақты бөктіремін деп салады. Мұны естіген батырашты ашу қысып, ақанның намысына тиетін ауыр сөздер айтады. Құлагер, көктұйғынның басы көзін суғы бозбасам, атым сенікі деп сәт береді. Осы арада ат сырын білмес көпшілік, құлагерді сынға алып жатқанда, Күреңбай сыншы құлагердің нағыз тұлпар екенін соқырға таяқ ұстатқандай айтып береді. Сөйтіп бәйге басталып, кішкентайынан ақан қолында өскен құлагерге талай шауып, талай бәйге жеңіп алған жетім бала, зират қана ақылмен тізгінді тежеп, қамшы салмай, жер жақты шаң шаптырмай отырады. 1300 аттан суырып, 4 ат алға озып, көгезекке түсе бастайды. Сол жерде құлагер батырашының қолынан мерт болады. Айырылмас серігіне айналған құлагерден айырылған ақанның арқасы поэмадағы құлагер бейнесі қазақ даласындағы еркіндік пен бостандықтың, жүректік пен сұлулықтың символына айналды. Құлагерден айырылған ақанның шері құлагер әнімен тау тастар алайды. Осы әннің құдіреті Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасын жазуына түрткі болды.